Құжаттар мен банктік және басқа да қызметтерге қатысты түрлі келісімдерді рәсімдеу үшін қол қою. Көру қабілетінен айырылған адамдар енді ешкімге жүгінбей-ақ, бұл маңызды істерді өздері жасай алатын болады. Қазақстандық ғалым зағип жандардың қажетті дағдыларын кеңейтуге мүмкіндік беретін қондырғы ойлап тапты. Арнайы комбайн қолтаңбаның үлгісін пластикалық трафареттерде басып шығарады. Олардағы бедерлердің бойымен қалам жүргізу арқылы мүмкіндігі шектеулі жандар кез келген жерге өз қолтаңбасын қалдыра алады. Мы вообще полностью модель. Біз оның құрастыру үлгісінен бастап, барлық құжаттамаларын толық әзірлеп шықтық. Өзіміз құрған конструкторлық бюромен өндіріс бар. Енді тек қаржылық мәселені шешу керек. Ақша бөлінсе, еліміздің екі өңірінде бұл құрылғылар пайда болады. Сол кезде атыраулықтар біз әлемде бұндай мүмкіндікке ие болдық деп сеніммен айта алады. Бұның бәрі зағип жандардың өмір сүру сапасын жақсарту үшін қажет. У них такого ограничения больше нет. Они теперь по-настоящему равны, и у них теперь по-настоящему равны возможности. Отандық сарапшылар мұндай трафаретті қолтаңбаны пайдаланудың заңды мүмкіндігі туралы құқықтық негіздеме беріп отыр. Яғни көру қабілеті нашар қазақстандық азаматтың сенімді адам іздеп нотариусқа жүгіну қажеттілігінен арылудың күні алыс емес деген сөз. Зағиптардың қолайлы экожүйесін құруға бағытталған қазақстандық ғалымның осы және өзге де тың жобаларына ақыш қызығушылық танытып отыр. Все эти изобретения уже нашли свое применение, мы контрактно уже заключили. Бұл өнертабыстардың барлығы да қолданыс аясын тапты. Бір бөлігі техастық мектепте кәдеге жаратылып жатыр. Олармен бір қатар келісім жасастық. Ол зағиптарға арналған әлемдегі ең ірі мектеп. Бұл оңалту ошағы техастың астанасы Остинде орналасқан. Осы орталықтың басшылығымен әріптестік байланыс орнаттық. Оның аумағында біздің биолокациялық қондырғыларды сынап, жобаларымызды жүзеге асыру үшін қолайлы жағдайлар жасалған. Осындай ірі жобаларды техастық тарап толықтай қаржыландыруға дайын. Кейін жаттығуға арналған құрылғылардың тұрақты жұмысын толық қамтамасыз етуге келісіп отыр. Зағип жандардың өмірін барынша жақсарту үшін толық өндірістік қуатын сынауға да әзір. В том числе и войти в состав производственной мощности, подключить для того, чтобы мы могли, соответственно, работать на благо людей с инвалидностью по зрению. Ғалымжан Ғабдірешев жаңа өнертабыс түрлерін әзірлеумен қатар осы бағытта бұрын жасалған құрылғыларды жетілдіруге дейін қояды. Мәселен, сезуал биолокаторын автор 8 мәрте жаңғыртқан. Соңғы түзетулерден кейін жалпы салмағы азайып, аппарат қашықтан басқарылатын болды. Енді арнайы басқару пультінің көмегімен қолданушы құрылғының қызметтік мүмкіндігін арттыра алады, яғни дыбыс диапазоны мен резонанстық жиілігін өзгерте алады. Айта кетейік, Ғалымжан Ғабдірешевтің жобалары 2020 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының сыйлығына ұсынылып, Еуропалық озық инновацияларының қатарына енді.